Саламатсызбы. Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. 1914-1918 жылдардағы бірінші дүниежүзілік соғыс. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Бірінші дүниежүзілік соғыстың себептеріне сипаттама беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Соғысшы жақтарының күштерін ара қатынастары дамудың негізгі тұжырымдамаларына мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұны дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Бірінші дүниежүзілік соғыстың қорытынды кезеңіне сипаттама беру. Кампиен бітіміне және соғыстың нәтижелеріне тарихи деректер арқылы студенттерін көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Бағалау критерия. Бірінші дүниежүзілік соғыстың еңбек себептеріне сипаттама беру арқылы білім-білікті қалыптастырады. 1914-18 жылдардағы әскери әрекеттер және соғысшы елдердегі негізгі саяси оқиғаларды біледі, фактілерді салыстырады, талдау жасап түсіндіре алады. Бірінші дүниежүзілік соғыстың қорытынды кезеңін сипаттай алады. Кампиен бітіміне және соғыстың нәтижелеріне сипаттап түсіндіре алады. Назар аударыңыз. Бірінші дүниежүзілік соғыстың басталуы. 1914 жылы 28 маусымда Австро-Венгрия тағының мұрагері эрцгерцог Франц Фердинанд және оның жұбайы Сараева қаласында қаза тапты. Германия императорының соғысқа итермелеуімен Австро-Венгрия 23 шілдеде Сербияға ультиматум жіберді. Оның жауабын күтпей осы жылы 28 шілдеде Австро-Венгрия Сербияға соғыс жариялады. Германия Ресейге, Франция қарсы соғыс ашса, Англия үкіметі Германияға қарсы соғыс жариялайды. Осы слайдта, құрметті студенттер, бірінші дүниежүзілік соғыстың себебімен және түрткісі болған көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осы слайдта Франц Фердинанд және оның жұбайы герцогиня София Гогенберг көрсетілген және террористический акт жасаған Сараеводағы Гаврила Принцип. Соның суреті көрсетілген. Назар аударыңыз. Бірінші дүниежүзілік соғыста екі әскери блок қатысты. Бұл деген Антанта одағы, 1907 жылы құрылған, оған кірген Ұлыбритания, Франция, Ресей және үштік одақ, 1882 жылы құрылған, оған кірген мемлекеттер Германия, Австро-Венгрия, Италия. Назар аударыңыз. Бұл деген бірінші дүниежүзілік соғысының алдындағы екі әскери блоктың қысқаша сипаттамасы берілген. Антанта және үштік одақ. Дүниежүзінің бөліске салу мақсатында ірі одақтар, үштік одақ Германия, Италия, Австро-Венгрия мен Антанта, Англия, Франция, Ресей арасында соғыс басталды. Сипаты империалистік басқыншылық капитал салатын отар бөлісу. Ресейден дайырлағы өте төмен деңгейде болды. 4 жылдан астам уақыт жүріп, 1914 жылдан бастап, 1918 жылға дейін бірінші дүниежүзілік соғысы созылды. Осы соғысқа қатысқан 38 мемлекет болды. 1914 жылы 28 маусым күні Босния мен Герцеговинаның астанасы Сараева қаласында Австро-Венгрия тағының мұрагері Франц Фердинанд мен оның зайыбы қастандықпен өлтірілді. Жаңа осы туралы жоғарыда айтылды. Бұл оқиға Австро-Венгрия мен Сербияның қарым-қатынасын шиеленістіріп, кезекті Балқан дағдарысына апарды. 23 шілде 1914 жылы күні Австро-Венгрия Германияның соғысқа итермелеуімен Сербияға ультиматум жолдады. 28 шілдеде оған соғыс жариялады. Сербия Ресейден көмек сұрады. Ресей дереу жұмылдыра жұмысын бастады.
1 тамызда 1914 жылы Германия Ресейге, 3 тамызда Франция соғыс жариялады. 4 тамызда Англия үкіметі Германия қарсы соғыс жариялады. Алғашқы күннен Европада 2 майдан құрылды. Батыс майдан Бельгия мен Францияға қарсы, шығыс майдан Ресейге қарсы болды. Империалистік соғысқа байланысты армия қатарына 77 миллион адам шақырылды. Оның ішінде Германия 13,2 миллион, Австрия, Венгрия, Түркия, Болгария, Ресей, Англия, Франция, Италияда, АҚШ, Румынияда осы миллиондап адам қатысты. Назар аударыңыз. Осы слайдта бірінші дүниежүзіліктің соғысы басталуы көрсетілген, қысқаша сипаттамай берілген. Назар аударыңыз. Генерал фон Шлиффеннің жоспары дайындалған. Шлиффен жоспары бойынша 4 тамыз 1914 жылы неміс әскерлері Бельгия арқылы Франция жеріне басып кірді. Франция мен Англия әскерлері басым күшке төтеп бере алмай, француз үкіметі Парижден Бордо қаласына көшуге мәжбүр болды. Соғыс 1914 жылдың 1 тамызынан 1918 жылдың 11 қарашаға дейін қамтыған, яғни 4 жыл 3 ай 10 күн. Антанта елдеріне шамамен 45 миллион адам жұмылдырылған. Ортақ державасының коалицияларда 25 миллион, барлығы осы бірінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан 70 миллион адам болды. Осы слайдта бірінші дүниежүзілік соғыстың көрсетілген. Шлиффен, генерал Шлиффен жоспары орындалған жоқ. Бірінші дүниежүзілік соғысқа қысқаша айтып кеткенде 33 мемлекет қатысты. Соғыс қимылдары 14 мемлекеттің территорияларында қамтыды. Әлем халықтарының саны бойынша 61,8% соғысқа қатысты. Соғыс жылдарында 70 миллион дейінгі адамдар жұмылдырылған. Жалпы соғысқа қатысқан халықтың саны 1,1 миллиард адам болды. Соғысып жатқан державалардың өнеркәсібі майданға миллиондаған мылтық берді. 1 миллион артық қол пулеметі мен станокты пулеметтерді. 150 мыңнан астам артиллерия қарулар. 47,7 миллиард оқтар. 1 миллиард астам снарядтар. Және тағы-тағы басқа әскерге құжат, керек құжат снарядтар пайдаланған. 1916 жылы Верденнің астында франциялық 120 мм қару қондырғысы көрсетілген осы слайдта. Ұлыбритания 1-ші дүниежүзілік соғысының қарсаңында танкілерді пайдаланды. Бұл деген слайдта көрсетілген Верденнің қасындағы болған шайқасы. Құрметті студенттер, осы слайдта 1916-1918 жылдардағы 1-ші дүниежүзілік соғыс жүргізген мемлекеттер карталары көрсетілген. Назар аударыңыз. Қару-жарақ пен заттарды қамтамасыз ету тек қана әскери кәсіпорындар істеген жоқ. Заводтар мен фабрикалар ауыстырып қосылған. Яғни, өнеркәсіптер мобилизацияланды, халық шаруашылығы тауарларының орнына өндіріске әскери өнімдерін шығарған. Бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде Германия газ шабуылы, орыс әскери әуеден түсірген сурет. Жас ағзатын газдан жараланған Ұлыбританиялық 55 дивизия әскері госпитальда, Францияда сәуір 1918 жылы. Назар аударыңыз. 1915 жылы 22 сәуірде Германия алғаш рет химия қаруын Ипр өзеніндегі шайқаста қолданды. Италия 1915 жылы мамырда Австро-Венгрия қарсы соғыс ашты. 1915 жылы күзде үштік одаққа Болгария қосылды. Нәтижесінде төрттік одақ құрылды. Олар
Австро-Венгрия, Германия, Туркия, Болгария. 16-шы жылы соғыс қимылдары батыс майданға ауысты. Вердер қырғыны болды. 1916 жылы 4 маусымда шығыста Ресей армиясын оңтүстік батыс майдандағы жаңа шабуылы басталды. Бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде Газған қорғаны жаттығын жасап жатқан Ұлыбританиялық әскер. Ұлыбритания солдаттар футбол матчы кезінде газ маскаларын киіп тұр. 1916 жылғы солтүстік Франция. Осы слайдта көрсетілген, назар аударыңыз. 1914 жылы 27 қазанда осылай снарядтан 3000 батыс фронтта Невель-Шапельге шабуыл барысында қолданды. 15 жылы 22 маусымда Германия хлорлы шабуылды көбейтуге күш салды. 5730 баллон хлор шығарды. 16 жылдың басында француздар хлордан, фосгеннен және дисфосгеннен қорғайтын маска М2 проводигазмен әскерін жабдықталды. 1914-18 жылдардағы дүниежүзілік соғыс кезінде Германия қабылданған шешімді бұза отырып, түтіргешкен ұландырғыш заттары бар артиллерия химиялық снарядты қолданды. Осымен бірінші дүниежүзілік соғыста бірінші рет химиялық қару қолданған Германия болды. Құрметті студенттер, осы слайдта француз ағылшын шайқастары көрсетілген. Осы бірінші дүниежүзілік соғыста химиялық қаруды пайдаланғаны көрсетілген. Құрметті студенттер, осы слайдта бірінші дүниежүзілік соғыста бірінші рет ағылшындар танкты қолданғаны көрсетілген. 1916 жылы Сома өзенінде. Назар аударыңыз. 1916 жылы Сома өзенінде Антанта 900 мыңдан солдат қайтыс болды. 14 жылы басталған дүниежүзілік соғыстан салдарынан Ресей империясы үлкен дағдарысқа ұшырады. Біріншіден экономикалық, екінші саяси дағдарыс. Соғыстың салдарынан елдің шаруашылығы қирады, өндіріс орындары тоқтады, теміржол қатынасы бұзылды, ауыл шаруашылығы күйреді. Бұл дағдарыс жұмысшылар мен шаруалардың үкіметке деген үлкен наразылығын туғызды. Патша үкіметі бұл дағдарыстан шығудың жолын таба алмады, сөйтіп елді басқару қабілеті төмен болды. Құрметті студенттер, осы слайдта Лузитания пароходы көрсетілген. Назар аударыңыз. Бұл деген американ кораблі Лузитания. Құрметті студенттер, осы слайдта 1916 жылы мамыр айында Ютланд шайқасы көрсетілген. Назар аударыңыз. 1916 жылы 29 тамызда Германия әскери басшылығына фельдмаршал фон Гинденбург келді. 17 жылы соғыстың жаңа жоспары жасалды. 17 жылдан бастап Германия соғысы мемлекеттермен қатар бейтарап елдердің сауда және жолаушы кемелерін суға батырантындығын жариялады. 1917 жылы 6 сәуірде АқШ-Германия соғыс жариялады. Осы слайдта 1917 жылғы АқШ әскерлері көрсетілген. 1916 жылы Германияның шайқастарына көрнікті перелом деген көрсетілген. Брусилов генерал арқылы шайқасы. 1918 жылы наурыз айында большевиктер Ресейде билік алды. Бұл деген, бұл слайдта Брест-Литовск қаласындағы бүтін қол қойғаны көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осы слайдта Германияның әскерлері көрсетілген.
Германия мемлекетінде революция, қараша революция болды. Вильгельм II тақтан айрылды. 1918 жылы арасманда Англия мен Франция ақыш әскери көмегіне сүйеніп шабуылға шықты. Болгария, Түркия, Австро-Венгрия мемлекеттері уақытша бітімге қол қойып, жеңілдіктерін мойындады. 11 қарашада 1918 жылы Кампиен орманындағы Фуштың штаб вагонында Германия мен Антанты мемлекеттерінің арасында уақытша бітімге қол қойылды. Құрметті студенттер, 1918 жылы 11 қарашада Париж түбіндегі Кампиен орманында Германия ЦБГУ туралы актісіне қол қойды. Бірінші дүниежүзілік соғыстың аяқталуы. Осы слайдта қысқаша сипаттама берілген. Қазан айында Түркия ЦБУ-ды, Австро-Венгрия бөлшектенді, Болгария бітім туралы келісімге қол қойды, Чехословакия, Венгрия, кейін Югославия құрылды. Австро-Венгрия антантымен 1918 жылы 3 қарашада бітімге қол қойды. Бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталды. Құрметті студенттер, осы слайдта 11 қарашада 1918 жылы Кампиен бітімі, Вильгельм II Гогенцоллер тақтан айрылғаны көрсетілген. Бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталды. Бірінші дүниежүзілік соғысқа адам шығыны осы слайдта қысқаша сипаттама берілген. Осы кестеде назар аударыңыз. Бірінші дүниежүзілік соғыстың қорытындысы. Түрк империя тарихи аренадан тарихын аяқтады. Бұл деген Ресей империясы, Герман империясы, Осман империясы және Австро-Венгрия империясы. Осы соғыста 10 миллион астам адам қайтыс болды. Құрметті студенттер, осы слайдта бірінші дүниежүзілік соғыстың ең негізгі даталары көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бірінші дүниежүзілік соғыс Германияның және одақтастарының жеңілуімен аяқталды. 1919-20 жылдарда Париждік бейбіт конференция жеңген елдермен келісімшарт дайындады. Осы слайдта үлкен төрттік Дэвид Ллойд Джордж, Витория Орландо, Джордж Климансо, Вудро Вильсон көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осы Париж конференция Версаль бейбіт келісімге шарт қойылды. Назар аударыңыз. Версаль сарайы көрсетілген. 1919 жылы 28 маусымда Версаль сарайында айналы залында бітімге қол қойылды. Құрметті студенттер, осы слайдта Версаль бейбіт бітімі көрсетілген. Назар аударыңыз, қысқаша сипаттама берілген. Париж конференцияда ең белгілі орын алған бұл деген Дэвид Ллойд Джордж, премьер-министр Ұлыбританияның, Жорж Климансо, Францияның премьер-министрі және ақыштың президенті Вудро Вильсон. Назар аударыңыз. Версаль жүйесін мәні, халықаралық қатынастарын түбегейлі жаңа жүйесін құру маңызды болды. Ұлттар лигасы құрылды. Сонымен қатар, Версаль-Вашингтон халықаралық қатынастар жүйесі әлемді жаңа соғыстан құтқара алмады. Осы жүйенің әлсіз болуының себептері мынадай. Үлкен ұлты аз мемлекеттердің пайда болуы. Польша, Чехословакия, Югославия, Австрия. Соғыстан кейінгі қайта құрудың ауыртпалығын жеңілген халықтардың иығына ауыстыру. Отаршылда қарсы босату қозғалысының кеңею. Кеңестік Ресейді оқшалау. 1921-22 жылдарда Версальдан кейін Вашингтон конференциясы болды. Вашингтон конференциясында Вашингтон теңіз кемелері туралы шарт
шартка кол койылды. Кыскаша сипаттама берилген, назар аударыңыз. Вашингтон конференцияга катышкан Жорж Климансо, Вудро Вильсон, Дэвид Ллойд Джордж. Усмен бірінші дүние жүрік соғыс аяқталғаннан кейін дүниеде Версаль-Вашингтон жүйесі құрылды. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс аяқталды. Рефлексия. Енді мен білемін деген осы нәтижелерге келуіңіз керек. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бекіту сұрақтар силабусты көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгін дәріс аяқталды. Назарға көрсетілген ұсынылатын әдебиет тізімі. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, назарларыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз.